Даниялға әшейін ғой. Ағаш, мыналарды қарасай. Мынау ана күні қосылайықтағы қой ғой, көтерген қой ғой мынау. Қара. Қара. Мен кеттім. Алдымнан қашты. А, мыс. Өлтір, өлтір, ә? Жүріңдер. Ма. Иу, иу. Иу. Не? Не дейсіңдер маған? Не? Я пошел. Ой, нағашылар, бізде бар ғой. Туған күнге полный дайындық. Әрине де бізде әрбір мереке қазақ әсіп Алматысыз өтпейді. Мынаны қараңыздар, демнің арасында жеткізіп берді. Енді мобилограф держи. Енді бұл әсіпті білген біледі, білмеген білмейді. Бұл қазақ әсіп ал. Міне, парақшасын белгілеймін. Шымкент қаласы, Алматы қаласынан заказ берсеңіздер, сіздерге тез арада жеткізіп береді. Соусы білән, соусында бәрін. Енді ыстық күйде, ол жақта карта бар. Шымкент қаласы да, Алматы қаласы да, осы парақшаға жазыңыздар. Бұл әсіпті енді мен айта алмадым ғой. Бисмилля. Мына жақта балық қуырылып жатыр ғой. Айбай, мына балық. Айта алмадым деген балық қой мынау. Нағашылар, мен мамамды құттықтап жатқан жандар, сіздерге көптеген, көптен көп рахмет. Кейбір адамдар өз анасын құттықтамайды. Сіздер мен мамама не деген тілектер жазып жатыр. Сіздерге басым дейді, Алла разы болсын. Енді маған айтып жатырсыздар ғой, мамаңа не алқа ма, сақина ма әпермедің ба деп. Әперген подаркым мынау енді. Бұл аз да болса, зато не в кредит, нағаш. Қалай, бола ма? Бисмилля деп игілігіне мінсін мама. Осы машинаны алдық енді. Ал енді игілікке мініп жүрейік. Аман болайық, бар болайық, қосылайық. Не үшін дайды? Abi түсіріп аласың. Түсірейін бе? Бибігүл Төлемова Міне. деген емес. Мынаны қосың. Ал. Ке, кіріңіз. Кіріңіз бол. Рахмет, рахмет, рахмет. Рахмет, рахмет. Саламатсыздар. Амансыздар ма? Амансыздар ма? Қалайсың? Нұрсұлтан, қалайсың? Жақсы. Рахмет, рахмет, рахмет. Қосылып келіп тұрамыз. Көп жазып тұрамын дейді ғой, тез тез келін әкел, тез тез келін әкел. Подарок Нұрсұлтан берген. Құтты болсын. Нұрсұлтан, подарки. Иә, иә. Бұл жақта бар ғой, ой, Даниял, Жарчик. Үйрене берсін бұлар, дұрыс па? Мен қашан істей беремін тамақ істеуді. Ой, Даниял, Дидарлар үйрене берсін. Бұл шашлыкты қаяқтан алдым десеңіздер, бұл шашлыктың сұлтаны ғой. Нағаш, мына жерге парақшасын белгілеймін. Мына шашлыктың бағасы 250 теңге. В сыром виде и піскен виде. Акция болып жатыр. Тіркеліп қойыңыздар. Шымкент қаласында шашлык керек болса, шашлыктың сұлтанына заказ беріңіздер.